Қайырлы күн достар. Бүгін біз керемет дәмі күшті салат жасаймыз. Осы рецептімен жасап көріңіздер, сіздерге де күшті болып шығатынына сөз берем. Грамм капустаны, яғни орам жапырақты дәл осылай майдалап ұзынша етіп тураймыз. Одан кейін сәбізді аламыз. 200 граммдай болса жетеді. Яғни 1 штук, 2 штук сәбіз болады. Осылай ұзыншалап етіп, жіңішке етіп оны да тураймыз. Мен қыс бойы сақтап қойған болгарский перецім бар болатын. Бұны қалай жасағанымды төменге ссылка қалдырып кетемін. Қыста өздеріңіз өйтіп пайдалансаңыздар болады. Болгарский перец саламыз 100 граммдай. Менде мұз болып тұр. Салаттың ішінде араласқаннан кейін ол еріп кетеді. Одан кейін огурцы, яғни қиярымызды екіге бөліп, жіңішке етіп, оны да тураймыз. Жүз граммдай огурцы. Барлығын майдалап, кесіп, турап, жаңағы капуста, сәбіз, болгарскийдің үстіне бұны да қосып сала береміз. Үстіне 1,5 ложка тұз және 30 граммдай қант саламыз. Егер укроптың свежий түрі болса салыңыздар. Мынау мен қыста осылай кептіріп салып қойған укроптың салып жатырмын. Бұл да күшті дәм береді. Болмаса қоспасаңыз да болады. Мына қант 30 граммдай. Подсолнечное масло, жемшік май 75 мл көз мөлшерімен қоссаңыздар болады. Және уксус 9% болған дұрыс, 50 мл қосасыздар. Көз мөлшерімен қостым. Менде 70% уксус болғандықтан сумен ертіп қостым. Негізі 9% болған дұрыс. Егер 9% уксустарыңыз болса, 50 мл ғана қосасыздар. Не болмаса, көз мөлшерімен қоссаңыздар болады. Осылардың барлығын араластырамыз. Маған белкімен араластыру ыңғайсыз болғандықтан қолмен араластырып жатырмын. Бетіне кішкене ғана помидор турап жесеңіздер болады. Қоспасаңыздар да болады. Мен әдемілік үшін кішкене помидор турап жібердім бетіне. Дайын болған салатымызды тарелкамызға салып, стол үстіне қойып, тағаммен бірге ұсынсаңыздар болады. Дәмі күшті болды. Ас болсын.